Ақжайық өңірі өнерінің дамуына сүбелі үлес қосқан дарабоз дирижер қайтпас сапарға аттанды. Дәулеткерей атындағы қазақ халық аспаптары оркестрінің ұйымдастырушысы, ұстаз, композитор, дирижер Қырымгерей Қажымовтың есімі елге етене таныс. Бүгін жайық жұртшылығы өнер тарланын ақтық сапарға шығарып салды. Қырымгерей Қажымов өнер әлемін шын сүйген тума талант иесі болатын. Теректауданына қарасты Тантен елді мекенде туып өскен абзал азамат бала жастан қазақтың киелі аспабы домбыраға ғашық болды. Еңбек жолын 1969 жылы Құрманғазы атындағы академиялық оркестрдің концертмейстері қызметінен бастады. Осы оркестрдің құрамында Польшада, Чехословакияда, Данияда, Италияда, Ауғанстанда өнер көрсетті. 90-шы жылдардың басында туған жерге оралған Қырымгерей Қажымұлы саз училищесін басқарды, мұхит класын ашып, дәстүрлі әншілерді өнер көгіне шыруда үлес қосты. Атынан ат үркейтін хас өнердің шын иесінің еңбегі мемлекеттік деңгейде бағаланып, Қазақстан Республикасына еңбегі сіңірген қайраткер атағы берілді. Қырымгерей Қажымовты ақтық сапарға шығарып салуға облыс әкімінің орынбасары Бақытжан Нарымбетов, қала әкімі Абат Шыныбеков және өнер ұжымдарының басшылығы мен әртістері қатысып, қимастық сезіммен сөз сөйледі. Қырымгерей ағамыз ол әрдайым өзін ашық, қандай өзі ашық адам болса жүрегінде сондай ашық адам еді. Жүрегінің кеңдігімен қанша адамды баурай білді. Артынан қалған Сәуле апамыз отбасына, ұлдары мен қыздарына қайғыра көңіл айтамыз. Күй өнерінің бұйда ұстары ұлағатты ұстаз, үлкен жүрек тазаматпен қоштасу, талай жанды зор тебіреніс және қимас сезімге бөлегенін көз көрді. Қасиеттердің құйқалы төрін толтырған бекзат болмысты өнер үшін 45 жыл үзіс еңбек еткен асылдардың сарқыты, жайсаңдардың жалғасы болған адамның екінші өмірі басталары анық. Қайғырамыз семьясына, жанұясына қайғырып көңіл айтамыз. Екінші өмірі басталады өнер адамының, сол мезгілде әлі де тұрсап, толықтырып, қырекең туралы әлі де естеліктер жазылар, әлі де ол туралы айтылар, сол себепті де қазір енді толқып тұрмыз. Әрине есімі елдің есінде сақталып, өнері тарих парағына өшпес бояумен жазылары анық. Қырымгерей Қажымовтың жарқын бейнесі туған халқы мен елі барда ұмытылмақ емес. Тек аға жолын жалғастыра шәкірттері көп болғай. Ұлықпан елі өрістемеш жанып Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.